елімізде жанармайда қымбаттауы мүмкін өйткені бензин өндірушілер тауар бағасын көтерген ұлттық статистика бюросының мәліметінше қазір дейтін кәсіп орындар бензин тоннасын 165 алпыс тенгеге сатат. баға өткен жылмен салыстырғанда 6 процентке көтерілген сарапшылар бұл жанармай құю пекеттерінде де бағаның өсуіне әкеп соғуы мүмкін дейді қазір жұрт көп тұтынатын аи ал аи теңгеден сатылып жатыр